Өлкеде Серікбол Қондыбайдың сакралды ортасы тақырбында экспедиция ұйымдастырылды. Сапарға ғалым атындағы музейі жұмымен Есенов университетінің студенттері шықты. Бір аптаға созылған шара кезінде ғалымдар мен жастардан құралған топ теңіз жағалауындағы 9 әулиеге барды. Экспедиция құрамында жергілікті өлкетанушылар Мұрат Ақмырзаев, Жанбибі Дүйсенбаева, белгілі кинодраматург Әсия Байғожина болды. Кейінгі 10 жылдан бері Маңғыстау даласын зерттеп жүрген мәдениеттанушы Зира Наурызбаева да осы іске атсалысты. Ол болашақта Серікболдану жұмыстарымен жастар айналысса дейді. Серікбол Қондыбай ол дипломдық жұмысын 90-шы жылы қорғағанда, 34 жыл бұрын ол дипломдық жұмысын Маңғыстаудың туризм перспектива тақырыбына қорғаған ғой сол заманда. Сол заманда ол Пәленбай экспедиция маршрут жасап қойды. Тарих, табиғат, әдемі жерлер, мәдениет, әулиелі жерлер. Сол Есенов университетінің әртүрлі факультеттері басшыларының қолдауымен осы тақырыпты алып кетсе ары қарай, ол мынау туризммен айналысатын балаларға да жақсы болатын еді. Ғылыми экспедицияға 30-ға тарта адам шықты. Білім алушылар Темір Баба, Бектұрды Ишан, Назаралы Әулие сияқты киелі жерлерді аралап, туған жердің тарихымен танысты. Ескерткіштер мен құлпытастардағы көне жазу таңбалардың мағынасын ұғынып, мобилография, сурет пен бейне жазба жөнінде кәсіби мамандардан кеңес алды. Солардың бірі Ақерке Сүндет. Жоғары оқу орнының 3-ші курсында оқитын студент мұндай экспедицияға алғаш рет қатысты. Әсер өте керемет. Рухани байып қалдық. Серікбол ағамыздың рухы бізге жилеп-жебеп жүрді деп, күш беріп жүрді деп ойлаймыз. Себебі бұндай ыстықта жүру мүмкін емес. Мені миф, аңыз, әпсаналар, әрбір жердің тарихы қызықтырды. Осындай мүмкіндік сыйлаған Серікбол Қондыбаев мемориалдық музейінің ұйымдастырушыларына алғысымды білдіремін. Балсұлу Қондыбайқызына рахметімді айтамын. Өзіміздің университеттегі жетекші апайларымызға көп рахмет. Жиі-жиі осындай сапарларға шығып тұру керек. Қазақ гуманитария ғылымы саласында өлшеусіз еңбек сіңірген географ Серікбол Қондыбайдың жолымен ізденісте жүрген жандар арнайы фильмде жасаған. Онда бір жеті бойы экспедиция мүшелерінің табаны деген қасиетті орындар таспаланған. Мөлдір Батырбай, Надыржан Спандияр, Дидар.